Саламатсыздар ма? Алау телеарнасында жаңалықтар топтамасымен Мадина Бултаева. Осы сенбі күні Қостанай облысына коронавирусқа қарсы вакцинаның 4500 дозасы келіп түсті. Естеріңізге сала кетейік, 1 ақпанда басталған алғашқы кезеңде медицина қызметкерлері вакцинацияланды. Енді құқық қорғау органдары мен білім беру саласының қызметкерлерін вакцинациялау басталады. Ал кез келген адам оны анықталатын күні белгіленді ме жоқ па екендігін төмендегі материалдан біле аласыздар. Коронавирусқа қарсы вакцина егу біздің облыста ақпан айының басында басталды. Сол кезде Қостанайға 1200 доза келінді. 21 күннен кейін вакцина алғандар қайта егіледі. Ең алдымен міндетті түрде медициналық ұйымдардың қызметкерлері екпе салдырды. Осы сенбіде біз Қостанай облысында 4500 доза вакцина алдық. Мұғалімдер мен полицейлер медицина қызметкерлерінің қатарына қосылды. Наурыз айының ортасында 7500 дозаны, ал сәуірде 30000 дозаны күтеміз дейді денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметкері Ксения Жылқыбаева. Білім беру саласы алғашқы өкілдерінің арасында Зәуре Байменова коронавирусқа қарсы вакцина алды. Оның айтуынша, ол аптасына бірнеше білім беру ұйымдарына барады. Демек, көптеген адамдармен байланысады. Адамдарды да өзіңізді де қорғау үшін вакцинациялау қажет пе деген сұрақтың жауабы біреу ақ. Мен вакцинация қазіргі кезде коронавирустық инфекцияны жеңудің жалғыз әдісі деп санаймын. Шынында да біз вакцинация процесін ұзақ күттік. Бізді әріптестеріміз, мұғалімдер де қолдайды және бас тартпайды деп ойлаймын, дейді облыстық білім басқармасының басшысы Зәуре Байменова. Бұл мәселеде Зәуре Байменова мен Ербол Абдиевтің пікірі бір. Ербол Абдиев жыл сайын тұмауға қарсы вакцина алады. Сондықтан өзін енді коронавирустық инфекциядан қорғауды шешкен. Біз патрульдік полицияның қызметкерлері болған азаматтармен үнемі байланыстамыз. Бұл мені осы вирустан сақтай алатын жалғыз жол деп ойлаймын, дейді ол. Вакцинаның барлығына қол жетімді болатын нақты күн әлі белгісіз, бірақ кез келген адам тіркелген жеріндегі емханаға барып вакцинациялауға ниет білдіре алады. Жергілікті дәрігер немесе мейірбике алдын ала жазып алып Қостанай облысына вакцина келген бойда олармен байланысады. Қостанай облысы тұрғынның бірнеше жыл бұрын жұмбақ жағдайда жоғалып кетіп, сүйегі енді табылғандығы белгілі болды. Екі баланың анасын полицейлер де, еріктілер де ұзақ уақыт іздеді, бірақ нәтиже болмады. Сонымен қатар әйелдің тірі емес екеніне көз жеткізу үшін ұзақ уақыт бойы әртүрлі сараптамалар жүргізуге тура келді. Алайда оның өлімінің себебін анықтау мүмкін болмады. Толығырақ төмендегі бейнесюжеттен. Еске салайық, Қашар ауылының 32 жастағы тұрғыны, спортшы, кәмелетке толмаған екі баланың анасы Виктория Курочкина 2017 жылдың 42-гінде үйінен ұялы телефонын алмай шығып кеткен. Оны полицейлер, ауыл тұрғындарының арасынан еріктілер, бюджеттік сала мен кен байыту зауытының қызметкерлері ұзақ уақыт іздеді. Алайда іс-әрекеттер нәтиже берген жоқ. Біртіндеп жоғалу төңірегіндегі шу басылды. Тек қазір жоғалған әйелдің туыстары бізге адам өлтіру бабы бойынша қозғалған іс бойынша жаңа жағдайлар 2009 жылы анықталғанын айтты. Енді біздің өтінішімізге облыстық полиция департаменті жауап берді. Федоров ауданының аумағында, Костычевка ауылының жанында, Қашар ауылының 7 шақырым жерде, Курочкина жоғалып кеткен жерде адамның сүйегі табылды. Сүйектері толық емес, тек бір бөлігі болды. Уақыттың өтуіне байланысты жабайы аңдар алып кеткен болуы мүмкін, дейді полиция департаментінің тергеу басқармасының бөлім басшысы Артем Ткаченко. Адам сүйектері табылған жерде бір кездері кішігірім көл болған. Сүйек қалдықтары су көл сарқылған кезде ашылған. Сараптама адамның өлімінің себебін анықтай алмайды. Сүйектерде зақымдануының іздері табылған жоқ. Бірақ киімінің қалдықтары бұл қандай адам болуы мүмкін екен болжады. Киім Курочкинаның жоғалуы кезінде үстіне киген киіммен сәйкес келді. Осыған байланысты сот медициналық, молекулалық, генетикалық сараптама тағайындалды. Ол бастапқыда нәтиже бермеді, өйткені көп уақыт өтті және сәйкестендіру үшін сүйектен жеткілікті ДНК бөлініп шықпады, дейді Артем Ткаченко. Артем Ткаченконың айтуынша, тергеу сараптамаға басқа сүйектерді берген. Ал 2020 жылы олардың Виктория Курочкинаға тиесілі екенін анықтауға және растауға мүмкіндік туды. Айғақты зат ретінде танылған қалдықтар сақталу үшін полиция бөлімшелерінің біріне өткізілді. Енді туыстары Алау телерадио компаниясына жүгінгеннен кейін және тергеу мен прокуратура шешім қабылдағаннан кейін полиция оларды жерлеуге тапсыруға дайын. Өлімнің мән-жайы кісі өлтіру бабымен қозғалады. Оның суға батқаны туралы нұсқаны алып тастаймыз. Іс жүзінде бұлай болуы мүмкін емес. Біріншіден киімге қатысты, екіншіден біз айта алмайтын басқа да жайттар бар. Әйел қайтыс болғаннан кейін оны суға тастаған болуы мүмкін. Анықталған нұсқалар бар, олар пысықталып жатыр, дейді Артем Ткаченко. Виктория Курочкинаның өліміне қатысты тергеу жалғасуда. Тергеуге пайда болған кез келген ұсақ түйек жайттар көмектесуі мүмкін. Тергеуші мұндай істерде ескіру мерзімі жоқ екенін түсіндірді. Қостанай облысының барлық халыққа қызмет көрсету орталықтарында дактилоскопия үшін аппараттар пайда болды. Тірі деп аталатын сканерлерді 2023 жылы құжаттарды алу кезінде әмбебап саусақ енгізілгеннен кейін қолдануды жоспарлап отыр. Алайда жаңа жабдықтың жұмыс жүйесі басында сынақтан өтуі керек. Бұл алдағы 2 жылда жүзеге асырылады, ал құрылғылар еңбек мигранттарына қолданылады.
Қазақстандықтардың саусақ іздерін тіркеу 2023 жылдан басталады. Жеке куәліктер мен төлқұжаттарды алған кезде адамдарға саусақ іздері қойылады деп жоспарлануда. Жүйе барлық жерде жұмыс істейтін болғандықтан ол жүйелі болуы керек. Бұл үшін біздің облыста саусақ іздерін алатын бірнеше аппарат сатып алып, содан кейін сынап көре бастайды. Мұндай тірі сканерлерді облыстың барлық қалалары мен аудандарына біртіндеп орнатуға уақыт бар. Қазір уақытта бюджеттік өтінім мақұлданды және облыстың 10 халыққа қызмет көрсету орталығында бірінші кезеңде тірі сканерлерді орнатуға қаражат бөлінді, дейді көші-қон қызметі басқармасының басшысы Қайрат Дүтбаев. Тірі сканер сыйақ қолданбай басып шығаруға мүмкіндік береді. Алақаныңызды немесе саусағыңызды әйнектің бетіне қою жеткілікті. Сонда құрылғы кескіннің өзін сканерлейді, содан кейін оны компьютерге жібереді. Бұл принцип қарапайым және әдеттегі полиграфиялық жабдықтың жұмысына ұқсас. Осы құрылғы сезімтал және егжей-тегжейлі кескінді таны алады. Қазір төрт қалада орнатылды. Олар Қостанай, Рудный, Тобыл және Жітіқара қалалары. Алғашқы жарты жылдықтың соңына дейін оларды тағы алтауданда орнатуды жоспарлап отырмыз. Осылайша Алтайдың ішінде біздің облыста халыққа қызмет көрсету орталықтарының жартысы тірі сканерлермен қамтамасыз етіледі, дейді Қайрат Дүтбаев. Қостанай облысында алғашқы тірі сканер 2019 жылы пайда болды. Ал 2020 жылдың мамырына бастап ол Қостанай халыққа қызмет көрсету орталығына берілді. Өткен бір жыл ішінде бұл аппарат жұмыс істеуге рұқсат алу үшін саусақ іздерін республикалық базаға енгізуге мәжбүр болған еңбек мигранттарына қолданылды. Олар әмбебап саусақ ізін енгізгенге дейін жаңа жабдықтарды тексеруді жалғастырады. 2020 жылдың мамырынан бастап бүгінгі күнге дейін 800 шетелдік азамат тіркелді. Барлық азаматтардың саусақ таңбасын міндетті түрде алу туралы заң қабылданған кезде әрине ағым көбейеді. Бірінші кезеңде құжатты бірінші рет алған, содан кейін оны айырбастауға берген азаматтар саусақ ізінен өтеді. Ол да кезең-кезеңмен болады, дейді Қайрат Дүтбаев. Егер жаздың ортасына дейін облыста барлық халыққа қызмет көрсету орталықтарының жартысын саусақ іздері құрылғыларымен жабдықтау мүмкін болса, тірі сканерлерді енгізу одан әрі жалғасады. Ол үшін жабдықты қосымша сатып алу туралы хабарланатын болады. Осы жылдың соңына дейін сканерлер Қостанай облысының барлық 20 халыққа қызмет көрсету орталығында пайда болады. Жүзсесен төрт шетелді Қостанай облысының аумағына жеке басын куәландыратын құжаттарсыз болған мигрант операциясын жүргізу барысында өңірдегі полиция қызметкерлері олардың құқықтық мәртебесінің жоқтығын анықтады. Заң бұзушылықтарға қарамастан тәртіп сақшылары алғаш рет бұзушыларды жазалауды емес, оларға көмек беру үшін шешім қабылдады. Қостанай облысының полиция қызметкерлері 5 күннің ішінде облыста жүрген шетелдіктер мен азаматтығы жоқ адамдарға көші-қон заңнамасы коронавирус пандемиясымен байланысты шектеулер кезеңінде қалай жұмыс істейтінін түсіндірді. Бұл міндет мигрант операциясы кезінде тәртіп сақшыларының алдына қойылды. Сонымен қатар олар құжаттары мен қаражаты жоқ адамдарға елден тыс жерлерге шығуға көмектесті. Нәтижесінде 184 адам әртүрлі мақсаттарда Қазақстанда тұруға уақытша рұқсат алды. Мысалы, отбасын біріктіру немесе жұмыс үшін. Сондай-ақ дамыту қоры мен өзара іс-қимыл шеңберінде жеке басын куәландыратын құжаттарды қалпына келтіруге 4 шетел азаматына, оның ішінде 1990 жылы туылған Өзбекстан Республикасының азаматына азаматтығын қайтаруға көмек көрсетілді. Тәжікстанның 1985 жылы туылған және Ресей Федерациясының 2 азаматына көмектестік, дейді көші-қон қызметі басқармасының аға инспекторы Азамат Алиев. Бұл адамдардың барлығы Қостанай облысында ұзақ уақыт бойы құжатсыз өмір сүрген. Адам құқықтары жөніндегі халықаралық бюроның Қазақстандық өкілдерімен бірге елшілік арқылы 56 жастағы ресейліктің құжаттары қалпына келтірілді. Полицейлер көші-қон заңнамасын тұрақты бұзушыларды да анықтады. Қазақстан Республикасының белгіленген ережелерін бұзған үшін 43 шетелдік азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Оның ішінде 4 құқық бұзушы елден шығарылды. Енді олар 5 жыл ішінде Қазақстан Республикасының аумағына кіре алмайды, дейді Азамат Алиев. Көші-қон полициясына криминалдық полиция қызметкерлері де белсенді көмек көрсетті. Операция барысында олар сонымен қатар прокуратурадан жасырынған 10 қылмыскерді тауып ұстады. Ұсталғандардың барлығы да Қазақстан азаматтары. Қостанай облысы ел тәуелсіздігінің 30 жылдығын мерекелеуге орайластырылған түрлі іс-шаралардың үлкен жоспарын дайындады. Спорттық және мәдени сондай-ақ инвестициялық жобаларды іске асыру. Бұдан басқа 2021 жылы меценаттардың көмегімен қалалар мен аудандарда тәуелсіздік аллеялары отырғызылып, ту тұғырлары бар мемлекеттік рәміздер алаңдары салынбақшы. Толығырақ әріптесім жалғастырады. Қостанай облысында ел тәуелсіздігінің 30 жылдығын тойлау жоспары құрылды. Оның құрамына мәдени, спорттық, имиджтік іс-шаралар және әр айға бөлінген 12 бағыттағы инфрақұрылымдық жобалар кіреді. Барлығы 191 іс-шара. Бірақ бұл көрсеткіш әлі толық емес, деп атап өтті ішкі саясат басқармасы. Сонымен қатар шенеуніктер атап өткендей, барлық іс-шаралардың форматы санитарлық эпидемиологиялық жағдайды ескере отырып жеке-жеке анықталады. Бүгінде жүзеге асырылып жатқан елді модернизациялау барлық саладағы адамдардың әлеуетін дәйекті түрде арттыруға бағытталған
ең маңызды. Сондықтан халықтың барлық санаттарын, оның ішінде еңбек ұжымдарын, шағын және орта бизнес субъектілері мен ауыл шаруашылық жұмысшыларын, өзін-өзі жұмыспен қамтығандарды да қамту қажет. Ұйымдастырушылардың өздеріне тәуелсіздіктің 30 жылдығы жүйелі дамудың нәтижесі екенін түсіну өте маңызды. Біздің елдің барлық жетістіктерін көрсетіп, тәуелсіз және қуатты мемлекет құруға қатысты сезімді күшейту үшін аймақтың әр тұрғынын тартуымыз керек, дейді Ішкі саясат басқармасының басшысы Бибігүл Аққожина. Іс-шаралар басталды. Республикалық жекпе-жек чемпионаты өтті. Ішкі саясат басқармасының ресми аккаунтында Қостанай спортының тарихы айдары ашылды. Ал әлеуметтік желілерде туған елге мың алғыс акциясы өткізілді. Білім басқармасы балалар фильмдеріне арналған облыстық сырттай байқау өткізіп жатыр. Тәуелсіздіктің 30 жылы аймақтық инновациялық медиа жобасы іске қосылды. Шенеуніктер әкімдер мен қалаларға көрнекі ақпараттарды, мысалы билбордтарды орналастыру жұмыстарын күшейтуді ұсынады. Жұмыстарды күшейту керек. Тәуелсіздіктің 30 жылдығын әрбір азамат сезіне алу үшін тек мерекелеп қоймай, еріктілер барлығын біріктіріп, жаһандық мәселелерді шешу керек, дейді Архимед Мұхамбетов. Сонымен қатар 2021 жылы облыстың ірі кәсіпорындарымен бірге облыстың қалалары мен аудандарында тәуелсіздік аллеялары ашылады. Мемлекеттік рәміздер алаңдарының ашылуы жоспарлануда. Облыс әкімі Қостанай қаласының басшысына 10 күннің ішінде облыс орталығында осындай аумақты орналастыру жоспарын ұсынуды тапсырды. Сондай-ақ шенеуніктердің айтуынша, биыл Қостанай облысының әр ауданының тарихы мен мәдениеті туралы өлкетану кітаптарын шығарады, өткенге құрмет ретінде. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.